Қазақ халқы салт дәстүрге ертеден бай, бабалардың жалғастырған арманындай, сан ғасырлар ұрпақтан ұрпақтарға бүгінгіге жеткізген қалпын бұзбай, өсірген ұлағату инабат қыз, салт сана сабағымен тәрбиелі, тәлімін алып ұлттық өнегелі, ғажайып жол ашыпты небір сырлы, дана халық дәстүрін білген абзал, жөн жосық әдет құрып ырым-жырым. Ағайын бұл дегенін адаспас жол, достарым біліп алсан сөзім бұл шын. Негізі дәстүрі мол ас қайыру, дастарханға тілек бата сөздер айту. Ас деген біле білсен, бұл үлкен той, шелектеп қымыз ішіп шаптырған. Тай, ас десе дастарханға табақ келер, ас атса қарт адамдар қонақ татар. Дәндерін тәтті етіп дайындаса, абысын, асын келіп неге ішпес. Ақ деген ежелден жақсы бір сөз, ақ дейді сүтті қымыз, ақ жүректі. Салтымда ауылдан көш аттанғанда, ақ сусын тағам алып көшіріпті. Ақ қойып шығарыпты жыланды да, кеткенде кіріп үйге абайсызда. Халқымыз ас пен тойда сауын айтқан, еліміз сабалармен қымыз тартқан. Үлкен ас, ұлылықты бас қосуға, қой айдап жылқы сойып сойыс берген. Қонақ жай мінезімен танылғанбыз, дәстүрін қазақ салтын ұстанғанбыз. Кәделі тағам салып үйге келсе, қонағасын тағы да ұсынған. Халқымыз ұлы сүріп қыз беріскен, рәсімін құйрық бауыр бір жескен. Тағамды қонағына ұсынғанда, лайықты сыбағасын және берген. Ораза бес парыздың бірі екен, соғымбас сыйлы астын түрмекен. Ағытып жылқыларын сірге жиып, қонағын да шақырып сарқып берген. Мал басы өссін деген тілекпенен той жасап, көген тойды ырымдаған. Дәм тартып күзем алып біткеннен соң, күзем шайға шақырған кезекпенен. Қол бесеп алып соғым союшылар, жас еттен қалжа жеген дәмді етіп, ерулік беріп келген адамдарға, жол ашқан жолаяқпен кеткендерге. Қазанды шегелеуге келіп еді, деп жастар үлкендерге еркелеген. Көктемде қымыз саба көбейгенде, қымыз мұрындықтан ел келіп ауыз тиген. Үлкен іс бастап, я бір үй салғанда, немесе игілікті іс алдында, тағы да ел ауылдың бәрін жиып, ас беріп дәстүрінше нәзір берген. Жас бала алғаш сапар аттанғанда, ата-ана тоқым қағып той жасаған. Жас жігіт қыздар ұйықтап қалмасын деп, ұйқашар беріліпті ас пен тойда. Арнайы ауқаттадан кем-кетікке мал сойып шүлен аспен тойғызыпты. Жас түскен келіншекке шай құйғызып, құдадан шай құярды дәметпекке. Маңызы зор халықта бітім салты, соңынан қыз алысып шыққан аты. Сый-сияпат кәделерін тағы жасап, жол жоралғы ұстанған дәстүр қатты. Баламен шілдехана той келген, содан соң сәбиіне бесік керген. Қас тұрып тез жүгіріп кетсекен деп, сауын ала жіппен тағы кескен. Мұсылман жігіт нағыз болды десіп, сүндет тойын ұлына тойлап өткен. Азамат атқа қонып тай шапты деп, атқа мінер тойында жасап жүрген. Тілашар үйленуін тағы да бар, жететін шамам болсын жасар тойлар. Шын ниет көңілдерден айырмасын, ұстанайық ата салт пен дәстүрлерді. Той думансыз оты түзу жанбайды, қазағымыз ата салтын қолдайды. Беруден де жан салмайды алдына, аман болсын ата дәстүр қазына. Жарқырап аппақ ниетпен, ақ баталы тілекпен, ақ көңілді жүрекпен, қалдырып үйге шаруаны, ұрпақтың болып бағбаны. Жастарға асыл жол ашып, өткіздің талай шараны. Шаршамай ана жүргейсін, шуақтай болған күндейсін. Ұлттың қамы дәстүр деп, еңбекпенен өрлейсін. Тынығуды білмейсін, жасағанын алладан еселенет білгейсін. Дәстүр жолы қастерлі, бабалар ізі киелі. Береді Аллам береді, шаршама дегім келеді. Сіздей асыл жандар барда, өлмейді салтым, өлмейді. Ақ күндігі әжемнің, асқар таудың шыңындай, тау басында аппақ қар, бұлт қоралып тұрғандай. Зар заманның белгісі,
Ақ кимешегім ақ қардай бастарынан табылшы, асыл әжем кигенде. Ақ кимешек жоғалма, арманымыз көп алда, іздеген сені жандар бар, шеру алда, топ алда. Кимешекте мұңзар бар, армандар бар, мақсат бар, өңірге аққан тамшы бар, даналардың ізі бар. Қолымда сары кимешек, ұлы әжем киген қай заман, нағаш әжем қадірлеп, қызына оны сыйлаған. Тігілген мықты матадан, шықшыды да сол бетте, тек қана сәл сарғайған, жарасып кетер келбетке. Сарғайған сары кимешек, кеше күн әжем киіп ед, бүгінгі сен бір жәдігер, музейде тұрма кемсен деп, жоғалма көзден таса боп, киетін сені қызың бар, киеді ертең келіндер, әжемнің жүрші басында. Киелі сенсің бас киім, қадірлеп оны баптаған, жан дүниенің пәктігін, әйелдің арын сақтаған. Кестелі әсем өңірше, кимешек жаулық иекше, аналар тағып салтанатпен, әдетпен салтты жалғаған. Кимешегім киелім, басыма киіп иілдім, жоғалмашы ақ күндік, киесі сенсің бас киім.